Атырауға қызылшаға қарсы 20 000 доза вакцина жеткізілді. Мамандар келген вакцина дозаларын қалалық және аудандық емханаларға бөліп таратқан. Қазіргі уақытта облыс бойынша қызылшаға қарсы 21 227 тұрғын екпе алды. Бүгін нөмірі екінші емханада дәргерлерде екпе алуда. Вакцина алғандардың жағдайы қалай? Дәл қазір тілшіміз Ақмарал Бисембайқызы тікелей қосылымға шығады. Ақмарал, сөз кезегі өзіңде. Рахмет, Серік. Біз қазір номері екінші емхананың алдында тұрмыз. Мұнда тұрғындар қызылшаға қарсы екпе алып жатыр. Бүгіннің өзінде 40 адам вакцина алған. Дәл қазір менің жанымда номері екінші емхананың дәрігер эпидемиологы Аида Дүйсенова тұр. Аида Дүйсенова, жалпы осы вакцина туралы айтып өтсеңіз, қай жақтан келген вакцина, жалпы сіздерге келген доза жеткілікті ме? Жалпы осы Атырау облысы бойынша қызылша ауруының жаппай таралуына байланысты біздің номер 2-ші қалалық емханаға үнді елінде өндірілген 1000 доза ККП вакцинасы әкелінді. Жалпы осы иммундауға 6 ай мен 10 ай аралығындағы және сонымен қатар 2 жас, 3 жас, 4 жас аралығындағы балаларды қарқынды екпемен қамтуды жүргізіп отырмыз қазіргі таңда. Біздің емханаға 1000 доза әкелінді, бізге екпе жеткілікті. Ал осы вакцина алудағы тұрғындардың деңгейі қалай? Жалпы көбінесе неше жастағы адамдар келеді? Әсіресе балаларда келетін шығар, иә, ата-аналары? Иә, қазіргі таңда бізде 2 жас, 3 жас, 4 жас аралығындағы балаларды ата-аналар өз рұқсатымен жалпы екпемен қамтуға күнделікті әкеліп отыр. Ал жалпы кімдерге алуға болмайды бұл вакцинаны? Жалпы ККП вакцинасына қарсы көрсетілімдер осы медициналық тұрақты қарсы көрсетілімдері бар балалар, сонымен қатар жүктілік кезіндегі әйел адамдар, сонымен қатар осы қызылша ауруымен бұрын соңда ауырған науқастар екпе алуға жатпайды. Рахмет жауабыңызға. Айта кетейік, биыл елімізде қызылша ауруы өршіп кетті. Әсіресе 14 жасқа дейінгі балалар арасында. Жалпы облысымызда қызылша ауруын жұқтырған 1228 жағдай тіркелген. Қазіргі уақытта облыста эпидахуалдың жағдайы қалай? Мұны бізге қазір Атырау облысының санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаменті басшысының орынбасары Қадыржан Оразгалиев айтып беретін болады. Қадыржан Мақсотұлы, жалпы қазір облыста эпидахуалдың жағдайы қалай? Ал осы келіп жатқан вакцина қызылшадан қорғайды ма? Енді қазір Атырау облысында қызылша ауруының эпидемиологиялық ахуалы тұрақсыз. Енді бұл аурудан сақтанудың ең тиімді жолы ол вакцинация. Сондықтан қазір мына нөмірі екінші қалалық емханадан өз басым сол екпені алып шығып тұрмын. Ешқандай аурусыну болған жоқ, көңіл күйім жақсы. Енді мына ұжымдық иммунитет қалыптастыру жолында баршаңызды осы екпені алуға шақырамын. Рахмет жауабыңызға. Қазіргі уақытта облыс бойынша вакцинаны 21 мыңнан астам адам алды. Айта кетейік, қызылшаға қарсы екпені тұрғындар жергілікті мекенжайы бойынша емханаларға барып алалады. Әрине, екпені алу алмау тұрғындардың өз еркінде, десе де дәрігерлер денсаулыққа күтіммен қарау керек деп кеңес береді. Студия, сөз өздеріңізде. Рахмет, Ақмарал.